Маңғыстау облысының тәртіп сақшылары жабайы үйректерді үркітіп, қайықпен қаққан балықшыларды ұстады. Екі азаматта Түпқарай аудандық полициясының бөлімшесіне жеткізілген. Полиция департаменті хабарлағандай, балықшылар жануарларға озбырлық танытқаны үшін жазаға тартылады. Яғни 500 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл төлейді, немесе түзету жұмыстарына жегіледі. Бұған дейін әлеуметтік желіде балықшылардың Каспий теңізінде жүзіп жүрген үйректерді қиқулатып қуып жүріп қаққан видеосы жарияланған еді.